Жаһандану, жалпыадамзаттық және ұлттық мәдениеттің бірлігі мен қайшылықтары атты республикалық ғылыми-практикалық конференцияның аясында Жүсіпбек Елебеков атындағы эстрада және цирк колледжінің студенттеріне түрлі саладағы өнер майталмандарының шеберлік дәрістері өтті. Соның бірі Толқын Қалиқызы Забированың жаңағы мынау жүріп жатқан жастарға мынау ән өнерінің талпынылған қалай, оның әннің шыңына қалай жету керек, қалай зерттеу керек, қалай дем алу керек, қалай мынау енді музыкалық тілмен айтқанда резонатор дейміз ғой, мынау жоғарғы төменгі кеудені қалай қосып ән салу керек деген сияқты соны тереңінен зерттеп түсіндіріп шеберлік классын өткізіп жатыр. Толқын Забирова ел ықыласына бөленген өнерпаз, сондай-ақ өнертану саласында шәкірт тәрбиелеп жүрген ұстаз. Бүгінгі шеберлік сабақ музыка әліппесінен оның шыңына дейінгі дәрістен басталып, студенттерге жеке дара практикалық кеңестер берумен жалғасты. Өнерде көп әнші бола алмайды, көп биші бола алмайды, көп суретші бола алмайды. Оған өте үлкен талант керек, дарын керек. Сондықтан да осы 100 баладан егерде ертеңгі күні тым болмағанда 10 бала кәсіби әншіге айналса, әрине ол біздің жеңісіміз деп ойлауға болады. Қарагөз қазақтың әр баласы әнге құмар, бірақ еңбексіз өнер сіріңке сынды. Ән техникасына қатысты Толқын Забировадан бірер кеңес. Өлең айтам деген адамдар тынысқа көп көңіл бөлу керек. Расында да барлығы сол тыныстан, фразировкадан, мына айтып тұрған фонетикаңнан барлығы содан басталады. Мысалы, кәсіби әншілерді үлкен сахналардан ешқандай микрофонсыз тыңдап отырасын, ләззат алып, рахаттанасың. Неге десеңіз, оның мынау тыныс жүйесінде барлығы бір механизм ретінде бір қалыпта жұмыс істейді. Ол енді әбден үйренген, әбден осы демге қалыптасып кеткен материал. Сондықтан да ол үлкен еңбек. Менің ұстазым Бибігүл Ахметқызы Төлегенова айтпақшы, енемнің құдық қазғанда үлкен еңбек. Бірінші курс студенті Гүлсалтанат Толқын апайынан жеке дәріс алмақ. Әнші болам деген жан не істеу керек? Күліп өр Алматы бағдарламасы арқылы танымыңызды кеңейтіңіз. Жоқ, екі рет. Сосын басыңды шайқатпа. Енді мұна барлығы демнен басталып тұр. Дем дұрыс алмай тұрсын. Сезіп тұрсын ба? Ол өте төмен түсу керек. Екі қабырғаның астына жіберші сол демді. Сосын дем алған кезде тек иық қана емес, мына таңдайда көтерілу керек жоғары жаққа. Есінесің ғой, таң қаласың. Деп кішкене өзің таң қалшы. Ал. Көзің таң қалды да, бірақ мына тамағың сол қысылып тұрған түрде қалды. Таң қалмаңыз. Әнші болу үшін өнерпаздар осындай жаттығулардан өтеді. Байқағаныңыздай, демді дұрыс алып, ауызды кең ашу керек. Ол дыбыстың анық естілуін қамтамасыз етеді. Толқын Забирова Гүлсалтанатқа көп жүгіруге, суда малтуға кеңес берді. Физикалық бұл жаттығулар өкпе жұмысын жақсартады. Сол арқылы өкпеге көп дем жинауға мүмкіндік туатын көрінеді. Бүгін Толқын Қалиқызының шеберлік дәрісінде болдым, және де жеке сабағын алдым. Ол кісі менің көп кемшіліктерімді айтты. Алдағы уақытта сол кемшіліктермен жұмыс істеймін деген ойдамын.